Бейнематериалдағы сюжет желісінің барлығы тұтас ойдан құрастырылған. Бірақ айтылған фактілер факт болып қала береді. Сен қыздарға неге мұлтық алып алғансың? Сумен ататын. Әкелдіңдер ме? Иә, әкелдік. Көрейік, не бар? Не істеп тұрсың? Жа, палау жеген бұл. Неге аз? Жетеді осы сендерге. Біз бұлай кездескен жоқпыз. Жұмыс бұлай істелмейді. Басқаша сөйлесу керек. Тыныш-тыныш, бұл жерде емес. Мен су тасылып қапты. Таста. Әлі сөйлесеміз, біткен жоқ әңгіме. Жігіттер мен қыздар арасындағы пікірталас ертеден жалғасып келе жатыр. Олар бұрыннан бері кімнің ақылды, кімнің қожайын екенін бір-біріне дәлелдеумен келеді. Дегенмен ерлер логикаға, ал қыздар эмоция мен интуицияға көбірек сенеді дейді ғалымдар. Расында да солай ма екен? Анықтап көрейік. Негізі мұнда айтылатын ойларға пейнтбол ойынның ешқандай қатысы жоқ. Бейне әсерлі болу үшін осы жер таңдалды. Әйел затынан бастайық. Әрине, олар ең алдымен өте кірпияз халық. Өзінен де, өзгеден де таза жүруді талап етеді. Жатын бөлмеде шашылып жатқан шұлықтардың не үшін ұрсуға себеп болатынын осыдан ақ ұғуға болады. Әйел бір мезетте бірнеше іс атқара алады дейді. Ол рас, оған себеп қыздардың мидың екі бөлігінде ұқыпты пайдалану деп түсіндіреді ғалымдар. Ал ерлер мидың сол жақ бөлігіне жақынырақ екен. Ал ол логикаға, анализ жасауға жауап береді. Бір уақытта бір нәрсеге ғана нақты көңіл бөледі. Өзге жігіттермен сырт келбетіне, киім киісіне қарамастан, егер ортақ тақырып болса, тіл табысып кетуі де оп-оңай. Ал қыздар топталып жинала қалса, қысқа ғана уақытта бірнеше тақырыптың басын шолып өтеді. Кембридж университеті психологтарының экспериментіне сәйкес, егер бірнеше әйел топтасып бір сағат әңгіме айтса, екеу болғанмен олар жүріп, сондықтан да біз мына ойынның жақсылап жоспарын құрып алайық, иә? Ой, мен ортаға қаласам. Алғашқы 5 минутта не туралы сөйлескендерін ұмытып қалады екен. Әйел заты жаратылысынан бүйректен сирақ шығарғанды ұнатады. Англиялық нейрофизиолог Джон Исакс бір жағынан нәзік жандылар осы әрекетінен өзі де ләззат алатын болса, екінші жағынан еріне еркелеп дегенін істетудің қитұрқы амал деп түсіндіреді. Тырнағым сынып қалды, кеше ғана жасатып едім. Ой, қараш міне, тырнағым сынып қалды, қараш міне. Ой, ерлер проблема шешудің сан түрін біледі. Әйелдер де оларды осы қабілет үшін ұнатып жататыны бар. Егер бабын тауып, бағыт беріп жіберсе, ерлерге бағынбайтын шың, алынбайтын асу жоқ. Қыз-келіншектердің бойындағы тағы бір қызық қылық визуализация, яғни сыртқы көріністегі жарасымдыққа мән беру. Түс пен композицияға баса назар аударатын оларда перифериялық байқағыштық қабілет бар екен. Егер осы тараптан ойыннан шықпай қалсаңыз... Түй, неғып сап-сары бау тауып алған, дүмейдіспейді ғой. Әлем ғалымдары жасаған эксперименттер мен ғылыми тұжырымдамаларды зерттесек, ер мен әйелге қатысты сан түрлі ақпаратқа қанығуға болады. Бірақ неге екені белгісіз, барлығының қорытынды байламы, әйелдер ерлерге қарағанда ақылдырақ. Қызық!